Әуезов ауданының тұрғындары балалар алаңқайының жөндеу жұмыстарына риза емес. Ата-аналардың айтуынша жаңартылған ойын алаңын салу барысында бүлдіршіндердің қауіпсіздігі ескерілмеген. Жаңа жоба бойынша екі әткеншектің ортасына 2-3 жастағы бүлдіршіндерге арналған құм салғыш орнатылуы керек. Ал сырғанаққа баланы отырғызуға тіпті қорқынышты дейді тұрғындар. Қауіпсіздік жағы былай тұрсын, құрылғының сапасы сын көтермейді. Мәселен, балалар жарақат алмас үшін төселетін арнайы төсеніштің бір айға жетпей жырым-жырымы шыққан. Жаңаланға әкелініп жатқан әткеншектердің барлығы мектеп жасына дейінгі балаларға арналған. Ал жас өспірімдерге қажет спорт құрылғылар мүлдем қарастырылмаған дейді. Қазан айында ескі алаңды сүріп тастады да кетіп қалды. Кейін қарашаның басында қайтадан келіп, арнайы техниканың көмегімен жерді тегістеп, бетон құйды. Содан кейін әткеншектерді орнатуға келді. Екі әткеншектің ортасына құм салғыш орнатқандарын көргенде, бүкіл үйдің тұрғындары болып жиналып қарсылық білдірдік. Ақырында әткеншектерді құрмай қалдырып кетті. Тұрғындардың назын тыңдауға жергілікті билік өкілдері де келді. Ата-аналар бұрынғы аулада тұрған белтемір мен сырғанақтарды қайтаруын сұрайды. Аталған алаң Әуезов ауданындағы биыл жаңартылуы тиіс 50 балалар алаңының бірі. Естеріңізде болса, осы жылы 50 ауланы абаттандыруға жергілікті қазына 350 миллион теңге бөлген болатын. Тұрғындардың айтып отырған мұқтаждықтарын ескере отырып, қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп береміз. Көптеген қазіргі айтылып отырған келеңсіздіктерді мердігер мекеме өз тарапынан берілген мерзім ішінде толыққанды орындап шығады.